Радикалды идеология – қауіпті вирус. Жоқтыру оңай, ал айығу қиын әрі ұзақ процесс. Осы дертке шалдыққандар арасында мешітке әлі де құлақ қап тағып келетіндері бар. Бұл имамға ұйымаймыз деген қарсылық. Мұхаммед ибн Абдул-Вахаптың кітаптарын қарашы, кез келген нәрсені діни салыстырмалар жасайды. Сол салыстыру арқылы адамды кәпір, бидағатшы, пасық, надан деп өздері категорияларға бөледі. Намаз оқығанда, екі апта болған хадис деген нәрсені мұрнына әлі иісі бармаған балдар сақал қояды, балағын қысқартады, үстіне жаңағы арабша киім сүннетін киіп алады дағы, бірден шейх бола қалады дейді. Надан адамның үш белгісі: тыңдап алмай жауап береді, түсініп алмай қарсы шығады. Білмейтін нәрсесіне үкім айтады. Даналар сөзі бүгінгі деструктивті діни ағым өкілдерін дөп суреттейді. Діни радикалды идеология адам өміріне қатысты, болмаса мемлекеттің құрылуына қатысты белгілі бір сын-қатерлерді алып келу болып есептеледі. Адамның бойындағы сан тұрғысынан ойлау қасиеттерін жоюға тырысады. Белгілі бір мақсатқа жетуге осы дінді пайдаланып, біздің Сирияға аттанған отандастарымыздың көбісі осы өкінішке орай өтірік жалған видеоларға алданған. Түркістан облысының тумасы Гүлнәздің жолдасы да псевдо уағызшыларды пір тұтты, зақарын жұтты. 2013 жылы ланкестердің көсеміне сеніп, отбасымен елден кетті. Дарыны бары, соны ғана білем. Күйеуім тыңдайтын көп. Күйеуім, мысалы, айтқан жоқ, мынау мынандай жер, біз өйтіп, өйтіп қашып кіреміз деген. Мен барлық документ, бар нәрсе қолымда болған. Өйткені бәрі оған дейін біз документально кірдік. Мысырға да, Мысырдан шыққанда да, Түркияға кіргенде де алып кет қалды ғой мен сол жаққа. Қазір көп балалы кенішектің көп сұраққа жауабы жоқ. Тек діни түсінігі бойынша жолдасына мойынсұнған. Ал содырлар ордасын жұмаққа жетудің жолы деп білген отағасы болса, бүлікшілер қолынан мерт болды. Сүйегінің қайда қалғанын ешкім білмейді. Бұл сәләфизмнің аты барды заты жоқ. Жекелеген шейхтардың идеологиясы. Дәстүрлі төрт мазхабқа сай келмегеннен кейін, олардың көзқарасының барлығында ұлт аразы, дін аразы, алауыздық көзқарас болғаннан кейін, оны біз ағым ретінде қабылдаймыз. Қазақстан Республикасының аумағында дін істер комитеті тарапынан олардың пайдаланатын сол Мұхаммед ибн Абдул-Вахаптың үш негізі, төрт қағида, науақидул ислам, басқа да әдебиеттеріне тыйым салынып отыр. Әлеуметтік желілерде олардың уағызшыларына тыйым салынып отыр. Ол жақ отырып. Қазір сіздің сұрап отырғаныңыз әдейіштен ба? Жоқ, қуаныштан ба елге қайтып келгеніңіз? Оған ашуланып отырмын. Жолдасыңызға ма? Ақиқат пен аңыздың аражігін ажырата алмай, интернеттегі арандатушыларға сенген жерлестеріміз қандығыл қорқауларға жем болды. Таланды, тоналды, естерін елде жиді. Бұл шала білім орға жығатының дәлелі.